Сәлеметсіздер ме, 191 топ студенттері. Бүгін біз еңбекті қорғау сабағынан жаңа тақырып өтетін боламыз. Жаңа тақырыбымызды бастамастан бұрын сендерге мынандай сұрақ. Мына жерде суреттер көрсетілген. Осы суреттерге қарап сендер бүгінгі сабағымыздың тақырыбын таба аласыңдар ма? Бәрекелді, өздерің қазір біліп отырған шығарсыңдар. Мына суреттерге қарап бүгінгі біздің сабағымыздың тақырыбы қоршаған орта мен табиғатқа адамның әсері екенін білуге болады. Сабағымыздың мақсаты – студенттерге экология ахуалды жағдайда тұрған түсіндіру, өндірістің қауіпті факторларын көрсету. Күтілетін нәтиже – қоршаған орта мен табиғатқа адам қалай әсер ететінін біледі. Экологиялық жағдай экономика жоғарылаған сайын төмендейтінін түсінеді. Алған білімдерін экологияның жақсаруына қолданады. Бағалау критерийлері. Яғни сабақтың соңында сендерге тапсырма беріледі. Сол тапсырманы қалай орындайсыңдар, соған байланысты нәрсе дескриптор критерийлер көрсетілген. Сол дескриптор критерийлерге байланысты бал жинайсыңдар. Сол балға сәйкес баға аласыңдар. Қоғам мен табиғат арасындағы өзара байланыс бүгінгі таңдағы проблемалардың бастысы болып отыр. Қазіргі уақытта табиғатта және экономикалық дамуда экологиялық тепе-теңдікті сақтау міндеттері өзара байланысты. Өйткені табиғат байлығын аяусыз сарқа пайдаланып, қоршаған ортаны бейберекет ластаумен экономиканың қалыпты дамуын қамтамасыз ету мүмкін емес. Қоршаған ортаны сауықтыруға ықпал етуде және экономиканың тұрақты дамуына жағдай жасауда табиғатты пайдалануды кешенді және үйлесімді түрде қалыптастыру ісі әлем елдерінің алдында тұрған маңызды проблема болып табылады. Сондықтан қоғам мен табиғат арасындағы өзара қайшылықтардың кедергісінен өту өндіріс пен экономиканы экологияландыру болмақ. Адамзат өміріне қажетті материалдық байлықты табиғаттан алады. Қоғамның дамуы ондағы табиғат ресурстарының қорына байланысты. Сондықтан адамзат болашақта күйзеліске ұшырамас үшін табиғатпен толық үйлесімде болып, оның байлығын үнемді және қалдықсыз пайдалануға тиіс. Адамның өндірістік іс-әрекеті қоғамдық формация өндірісі неғұрлым жылдам дамыған сайын, оның табиғатқа кері әсері де соғұрлым өсіп отырады. Өндірістің дамуы қоршаған орта мен табиғатқа тұтастай әсерін тигізуде. Қоршаған орта дегеніміз бұл адамның шаруашылық іс-әрекеті және оның әсерінен өзгеріске ұшырап отырған табиғат пен табиғи орта. Қоршаған ортаға өнеркәсіп кәсіпорындары, көлік магистральдары, қалалар мен ауылды жерлердегі елді мекендер, әлеуметтік орта және тағы басқа кіреді. Адамның бір қалыпты өмір сүруіне таза ауа, ауыз су қажет болса, шаруашылықта пайдаланатын су мен табиғат кешендерін қорғаудың да маңызы зор. Шаруашылықтың әр түрлі салалары қоршаған ортаны ластаудың және оны тасымалдаудың көзі болып табылады. Өнеркәсіп еліміздің экономикалық тұрақтылығын қамтып қана қоймайды, сонымен бірге қоршаған ортаны күшті ластаушы болып табылады. Өнеркәсіптің әр түрлі салаларын қоршаған ортаға әсер ету бағытына қарай екі түрге бөлуге болады екен. Олар өндіруші өнеркәсіп салалары және өңдеуші өнеркәсіп салалары. Балалар, сендерге қазір мынандай тапсырма беремін. Бірінші тапсырма Клил әдісі бойынша сөздердің үш тілдегі атауларын тап. Кестеде берілген сөздердің қалған екі тілдегі атауларын табуларың керек. Келесі тапсырма сурет берілген, яғни бұл жерде ластанудың бізде біз білетініміздей екі түрі бар. Табиғи ластану және жасанды ластану. Осы екі ластану түрлері қайсысы қай ластану түріне жататынын теріп жазуларың керек. Үй тапсырмасы сұрақтарға жауап беріңдер. Зиянды өндірістік фактор дегеніміз не? Қауіпті өндірістік фактор мен зиянды өндірістік фактордың айырмашылығы қандай? Еңбек өнімділігі экологияға қалай әсер етеді? Қорытынды. Қорыта келгенде қоршаған орта, табиғат және адам тығыз байланыста болады. Адам алға жылжуы үшін экономикалық алға жылжуы керек. Ал ол өз кезегінде экологияға зиян тигізеді. Әрқайсысын тепе-теңдікте ұстау үшін бекітілген нормалар мен стандарттарға сай жұмыс істесек, онда экологияда қоршаған орта да
өндіріс те қалыпты дамитын болады. Назар аудартындағандарыңызға рахмет, сау болыңдар.